Тенге теңселуді тежеп тұрақтат. Бұл туралы бүгін онлайн конференция арқылы халықтың сауалына жауап берген ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышев мәлімдет. Тамызда валюта нарығында ұлттық валюта 3,4%-ға күшейіп, Ақш долларына шаққандағы бағамы 352-ден 340 тенгеге дейін түсті. Бас банкир ел бюджетінде 1 доллардың құны 340 тенгеден есептелгенін де алға тартты. Әдеттегіде ұлттық банк төрағасы халықтың ақшаны қай валютада сақтаған жөн деген сауалына да жауап берді. Данияр Ақышевтің жауабы 50-50. 2 сағат ішінде 200 сұраққа жауап берген бас банкир сауалдың ойлағаннан да көп болғанын айтады. Онлайн конференцияның негізгі тақырыбы елдегі қаржылық ахуал мен экономикадағы маңызды түйткілдерге арналды. Ұлттық банк ақша айырбастау орындарында еркін айналым саясатын жүргізуді жалғастыра береді. Бұл бір жағынан біздің алтын қорымызды сақтауға мүмкіндік береді. Екіншіден тауарлар бәсекесіздейді. Қазір теңге тұрақтады. Тамызда көрсеткішке сәйкес біздің пайымдауымыз бойынша валюта бағамы қалыпты жағдайда. Сонымен қатар ұлттық банк төрағасы 3 қазаннан бастап 2006 жылға дейін айналымға енген 2000, 5000, 10000 теңгелік банкноттардың біртіндеп қолданыстан шығарылатынын хабарлады. Ал қолданыстағы бұл ақшаларды бір жыл ішінде екінші деңгейлі банктерден айырбастауға болады. Кейін тек ұлттық банк филиалдарында ауыстыруға тура келетінін түсіндірді.